Арман Абдуллаевтың әкім болғанына 100 күн. Түркістан облыстық стратегия және экономикалық даму басқармасында басшы болып жүрген қызметкерді. Облыс басшысы Өмірзақ Шөкеев Қазығұртқа әкім етіп тағайындаған болатын. Мансап жолында түрлі қызметті атқарған Абдуллаев Шардара ауданында басқарғаны естеріңізде болар. Енді туған жеріне қандай өзгерістер енгізеді екен? Әртесін баяндасын. 2021 жылдың 8-ші ақпаны күні Түркістан облысындағы аудандарда кадрлық өзгеріс болды. Бахандай 5 жыл Қазығұртты басқарған Төлеген Телғараев Төлеби ауданына әкім болып кетті. Ал кеме қалған мекенге Арман Айдарұлы келіп, туған жерін басқаруды қолға алды. 64 елді мекені бар Қазығұртқа Абдуллаев қандай өзгеріс жасай алды екен? Бұл туралы қызметіне 100 күн толғанда өзінің жоспарларын жариялады. Мәселені шешуге сізге қиын емес шығар, өткен сіз бюджетті жақсы білетін азаматсыз, бюджетті қай көзден тартуды өте жақсы білетін азаматсыз. Екіншіден бұл сіздің туған жеріңіз, қалай гүлдендірсеңіз де туған жер түлетіп перзенттік барыз. 100 күнде қай мәселені нақты шештіңіз, үлгердіңіз? 100 күннің ішінде нақты бір мәселені шешіп тастадым деп айта алмаймын, бірақ жаңағының барлығы осы 100 күннің ішінде істелді. Жаңа мектепке қаржы бөлдіру, үш мектепке, екі жағы облыстық жолға қаржы бөлдіру, өзіміздің тарапымыздан қаржы бюджетті, мен келген 100 күннің ішінде бюджетті екі рет нақтылап қойдық. Өзінді кірістерді көбейттік, сол жаңағы айтып отқан жаңағы мәселелерге бағыттаудың өзі, оның өзі процедураларымен білесіз. Енді мен келе салып 100 күннің ішінде мына мәселені шешіп, нәтижесі мынандай болды деп айта алмаймын, оны уақыт көрсететін шығар деп ойлаймын. 5 елді мекенде ауыз су жоқ, 17 ауылға табиғи газ кірмеген, 2 мектеп апатты жағдайда тұрған Қазығұрттың мәселесін шешуді әкім кезең-кезеңге қойыпты. Әр салаға сараптама жүргізіп, қажеттіге қаржы тарту үшін жұмыстың жүргізіліп жатқанын айтты. Мамандығы инженер-экономист Абдуллаев бюджеттің қырсырын меңгерген азамат. Өйткені облыста экономика басқармасында басшылық жасап, тәжірибе жинаған қызметкер. Күре жолда орналасқан Қазығұрт ауданының әкіміне брифингте бірнеше сұрақ жолданды. Бұрын Шардараны басқарып, әкім креслосында 2016-2019 жылдары отырып көрген Абдуллаев тек заң аясында еңбек етем дейді. Кадрлық өзгеріс кезінде кәсіби біліктілік пен тәжірибеге қарамақ. Жоспарды барлығына өздеріне бекітіп бердім. Мен осы бойынша орынбасарларымнан бастап қол қойдырып алдым. Бөлім басшылары, ауыл әкімдерінің барлығы. Мен осы бойынша бағалайын деп айттым. Сіздердің жұмысқа қабілеттеріңіз осы индикаторларды орындамаймыз. Сондықтан ол енді мен ешкімді ауыстырған жоқпын, бірақ кадрлық екі өзгеріс болды. Бұл өздеріңіз білесіздер, ауыл әкімдерін мәслихат депутаттары сайлады. Ол өзінің мерзімі бар. Соған сәйкес осы Қазығұрт ауылының әкімімен Шанақ ауыл әкімінің пенсия жасына жетуіне, зейнеткерлік жасына жетуіне байланысты екі әкімді ауыстырды. Ол Қазығұрт ауылының әкімі өзінің орнында қалып қайтадан сайланды. Ал Шанақ ауылдық округінің әкімі зейнеткерлік жасына шығына байланысты сол жерде істеп жатқан маманды әкім қылды. Осы жерде жаңа әлеуметтік сала бөлімінің басшысы да зейнеткерлік жасқа жетті. Сондықтан осы аппаратта жасап жүрген жігітті апарып сонда қойдық. Басқа кадрлық өзгеріс жасаған жоқ. Мемлекеттік қызметте 2003 жылдан бері жүрген Арман Абдуллаев жағымды жаңалық үшін жұмыс жасамақ ниетте. Таулы аймақтың кенжелеп тұрған туризмін қолға алып, бюджетті еселеу мақсаты. Туған жерге қызметке келіп, жауапкершіліктің салмағы еселене түскенін сезінген болар шамасы. Адами тұрғыдан бұл бақыт деп есептеуге болады, адамның басына қонған. Бұл туған еліңе келіп, елді басқару деген бұл өте үлкен мәртебе деп есептеймін. Мен өте қуаныштымын облыс басшысына осындай сенім артқанына. Бірақ бұл жерде жауапкершілікті екі есе сезінеді екен. Бұл жерде менің өз жұртымда, нағашы жұртымда осы Қазығұрт елінен екеуі қарама қарсы жатқан ауыл. Сондықтан бұнда менің туысқаным да бар, басқасы да бар деген сияқты. Енді елдің азаматы болған екен, өзіміздің жігіт қой. Ананы айтайық, мынаны айтайық деген сияқты жаңағыдай сұрақтар көп туындайды. Сондықтан мен бұл жерде олай тартуға болмайтынын түсіндіріп жатырмын. Енді оны түсінетіні бар, түсінбейтіні бар дегенде, мына өзіміздің бала деп ек, мынау біздің мені орындамай жатыр деп. Сондықтан барлығын мен заң аясында шешуге жұмыс жасап жатырмын. Бюджетті бөлгенде де бұрын білесіздер, облыста бюджетті бөлген уақытта 16 өңірге қалай тең деп бөлсек,
Бұл жерде де дәл солай бөліп беріп отырмын. Әр жол саласы болатын болса, әр ауылдық өкірікке екеуден деп. Ертең айтады, мына жағына тартып кетті, мына жағына тартып кетті демес үшін, бұл жерде барлығын таразының басын теңгеріп ұстап тұруға тура келіп тұр. Бағланбай Көбекқызы, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ қоғамдық телеарнасы.